Пиндуодуо қосымшасында тауарларды себетке жинап, бірнеше тауарды сатып алу жолын көрсететін боламыз. Ең алдымен қажетті тауарларды таңдап алыңыз және тауардың ең басты бетінде төмен жақта орналасқан жүрекше батырмасын басу арқылы сіз тауарды себетке қоса аласыз. Барлық қажетті тауарларды жинап алғаннан кейін басты бетке қайтып өтіңіз. Сол жерден жеке кабинетіңізге қайтадан кіріп, жүрек белгісі бар батырманы басыңыз. Сатып алғыңыз келетін тауарлардың сол жағында орналасқан дөңгелек батырмасын басып, оның өлшемін, түсін, санын таңдап, белгілеп шығасыздар. Яғни әр тауар үшін астындағы қызыл батырманы басып отырасыздар. Барлық тауарларыңызды таңдағаннан кейін олардың дұрыстығын тексеріп шығып, төменде орналасқан қызыл батырманы басу арқылы төлем жасауды бастайсыздар. Ол үшін құпия код пен картаның артындағы CVV кодын енгізесіздер. Осылайша себетке тауарларыңызды жинап, бірден бірнеше тауарды сатып алуға болады. Дәл осылай себетке жинау арқылы бірнеше тауарды оңай түрде сатып ала аласыздар. Ал ақпарат пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.